ар түркияның Стамбул қаласының сарыер шағын ауданында орналасқан санта мария шіркеуінде оқ атылып бір адам қаза тапты жексенбілік құлшылық кезінде шіркеуге бетперде тағып кірген екі адам оқ жаудырып 52 жастағы бір кісі сол жерде қайтыс болды қылмыс жасағандар бірден оқиға орнынан қашып үлгерген бұл оқиға террорлық акті ме әлде нақты бір адамға қарсы жасалған шабуыл ма әзірге белгісіз қазір Стамбул қаласы бойынша қауіпсіздік шаралары күшейтіліп қылмыскерлер іздестіріліп жатыр оқиға болған жерге бар елдің ішкі министрі бұл қылмыстың тергеу барысын президент режеп тайып өзі бақылауға алғанын айтты. айттыбетперде киген екі адамның шабуылынан елу екі жастағы бір адам қайтыс болды жараланғандар жоқ қазір барлық тиісті органдар тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр шіркеудің қызметкерлерімен де сөйлестік әзірге нақты ешқандай ақпарат жоқ естеріңізде болса осыдан 20 күн бұрын Истанбулдың орталығындағы фатих мешітіне келген бір адам намаздан соң имамға пышақпен шабуыл жасаған болатын оқиға кезінде мешіттің бас имамы мен оған көмектеспек болған бір адам жараланған еді қылмыскерлер оқиға орнында ұсталып полицияға тапсырылды бұл қылмыстық іске қатысты алғашқы сот отырысы өтті имамға шабуыл жасаған адам 34 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін